Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін бізде жаңа видео достар. Описаниеден көріп тұрғандарыңыздай өте қызықты видео болайын деп жатыр. Мыналар не үшін сөйлемей тұр деп ойлайсыздар? Қарасаңыздаршы түрлерін. Достар, короче, бүгін біз 24 сағат сөйлемей маркет тонаймыз. Достар, мен, короче, бұларды максимально құтылдыруға тырысамын, особенно Көзайым сені. Достар, короче, қазір бұлар вообще сөйлемейтін болады и сөйлемей маркет тонайтын болады. Мен, короче, бұларға қазір прикол ұстаймын. В общем, білген түсін, вообще сөйлеуге болмайды. Сөйлеген адам ұтылады, короче, түсіндіңдер ма? Түсіндіңдер ғой? Е, айтпақшы, ең соңында кім сөйлейді, типа қалай айтсам болады, ең ұтады, соған 10 000 теңге. Еще заодно подаркалар алып кетесіңдер маркеттен. Дайынсыңдар ма, что там? Достар, қарасаңыздаршы, весь прикол ұстайсың ғой. Короче, Айша, Айша, Дубайға барасың ба или садикке ма? Садикке барамын дейсің ба? Ой, болды ғой, достар, короче. Айшаны біз Дубайға емес, садикке жібереміз қазір. Айлинчок, кола ішесің ба или у ішесің ба? Не сөйлемей тұр, қара. Ойнап отырмын, достар, короче, примерно осындай приколдар істейтін боламын. Болды, дайынсыздар ма, иә? Кеттік қой, бастаймыз, а? Кеттік ал. Достар, короче, кімге болеть етіп отырсыздар, сол комментарийға жазып кетіңіздер. Ал біз бастаймыз. Ал достар, біз, короче, бірінші закупымызды бастаймыз. Так, бірінші бізде Айша ана жақтан мынандай балық жеймін дейді ғой. Айша, мынандай балық жейсің ба? А? Жеймін деп отырмын анау. Достар, мынау жоқ деген, жеймін деген сөз. Короче, достар, Айшаға мынандай балық аламыз. Вообще сөйлей алмайды, рахат, достар, өйстіп прикол ұстап жүресің. Бізде мына жақта Айлинчок ұн аламын дейді ғой, 5 килограммдық. Ұн аласың ба? Точно ма? А, одан да ұн аламын дейсің ба? Достар, короче, бізде Айша одан да ұн аламын дейді. Қазір біз Айлинге әпереміз, қарасаңдаршы. Йо, не деген? Оны мынау, е? Айлина, саған қарасай. Аласың осындай? Я дейсің ба? Болды ғой, смело ғой. Қазір даже бұдан да ұн әпереміз. Че там, Айша? Сөйлей алмайсыңдар. Миым, достар, тыныш, кайф болып тұр ғой. Не алды? Іштерінен мені қарғап отқан шығарсыңдар, иә? Су ішкің келіп отыр ма? Сен ше? Мәндер су. Мә, ішіп алыңдар. Достар, короче, өйстіп сөйлемей жүреді. Қазір енді біз Аликош не алам дейді? Соленый огурцы жеймін дейсің ба? А, одан дәу соленый огурцы жейсің дейсің. Ой, болды ғой, достар. Смело. Достар, қарасаңыздаршы, қазір Аликошқа мынандай соленый огурцы әпереміз. Осындай жейсің ба? Достар, мына жаққа сақ қойып. Йо, мына достар, кішкентай бала шаға жейтін зат емес, үлкен адамдар жейтін зат алып отыр ғой. Не ол? А, соны жақсы көресің ба? Ей, өтірік алдамаса. Типа алдап жатсың ғой мені. Ау, су ішесің ба? Су ішкің келіп жатыр ма? Су аламыз а? А, су ішемін дейді ғой. Достар, короче, өйстіп прикол ұстаймыз. Мына жерде қарасаңдаршы, андай май ма, бір бәле екен вообще. Ау, мороженое жейсің ба? Жүр кет. Қазір, достар, Аликошқа мороженое әпереміз. Өйстіп өте, достар, короче, бұл ойынның қызығы сол да, короче. Қазір бұлар специально шатастыратын боламын, қазір. Қызығы болып отыр вообще. Кеттік, Көзайым. Ал, достар, біз, короче, Аликош үлкен колбаса аламын дейді. Достар, қарасаңыздар. Алинұр, мынандай колбаса аласың ба? Бағана бүйтіп жалаймын деп отқан осы ғой, мороженое ғой, иә? Мынау, достар. Достар, короче, мынандай колбаса алып қарасаңыздар. Не деген ұн ой, дәу. Еще мынаны қараңыздар, мынаны қараңыздар. Айлинчокқа не әпереміз? Не әпереміз Айлинчокқа? Шашлик па? Ой, қазір зор шашлик тауып беремін ғой. Міне шашлик, достар, қарасаңыздар. Тауық как раз. Мына Айлин саған. Осыны шашлик жегің келіп отыр ма? А, сен жейсің ба? Давай, болды, достар, қарасаң, тағы да біреуін ала саласың ғой, короче. Саған жоқ болды, жемейсің. Достар, короче, өйстіп прикол ұстап жүресің, рахат. Енді бізде Көзайым, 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 бір келсе, не жегің келіп отыр? Не ол? Кетчуп дейсің ба? А, кетчуп дейсің бе? Ой. Не ол бұл? Так, достар, мына жақта Айлинчок мынандай попкорн жейміз. Давайте осыны әперейік. Хотя бы арасында сәл не істеп қой. Саған кетчуп әпереміз. Ой, бұл. А, одан да дәу кетчуп дейсің ба? Ой, болды ғой, достар, қарасаңыздаршы. Мынандай дәу кетчуп әпереміз Көзайым. Күшті ма ол? Вот, достар. Кетіп жүріңдер. Мына жақта тұрыңдар, жолдың ортасында отырмай. Достар, короче, өйстіп қазір бастарына прикол ұстап жатырмыз. Енді қазір не алсақ болады екен? Сен осындай қамыр жейсің ба? Айлин жей ма? Давай, Айлин. Боп, жемеймін дейді екен. Қойып қоя сал, қойып қоя сал. Достар, мен өзім айтайын ба, не жеймін? Күте тұрсаңдаршы, мен осы жерде тұра тұрыңдар. Осы жерде тұра тұрыңдар. Достар, қарасаңдаршы, өздеріне специально іштерін жындандыру үшін. Так, так, так. Достар, мен осындай шоколад жегім келіп отыр. Достар, қарасаңыздаршы. Мен осындай нәрсе жеймін. Не, не, не. Жейсің ба сен де? Жемейсің ғой. Достар, мыналардың алған заттарын қарасаңыздаршы. О, нан, пан, короче, достар, үлкен адамдар жейтін зат. Шоколадтың қандай бұл, Несквик дей ма? Осындай аласың ба? Мақұл, давайте. Достар, бір-бір фора беремін, короче, специально нормаль заттар алу үшін. Мақұл ма? Не аласың сен? Жүгіріп кеткендей. А, Көзайымнан мына шоколад ал, кәне? Көзайым. Фитнес ма, мақұл ма? Сақ қой. Сақ қойыңдар. Сақ қойыңдар. Сен де осы Несквик аласың ба? Давайте, достар, короче, пока что алдап жатырмын андай қылып. Жейсіңдер ма? Давайте, жеңдер. Хавайым, хавайым. Ас болсын бізге, достар. Короче, қазір пока что шанс беріп отырмын. Перекус жасап, ары қарай видеомызды жалғастырамыз. Ал, достар, біз, короче, перекусымызды жасап біттік. Че там, қарындарың тойды ма? Нормально болып қалдыңдар ма? И, достар, мен дальше артық қиналып жалғастырамын. Не, су ішемін дейсің ба? Не, болды, жүрсе, достар, қазір зор су әпереміз ғой, бұған қарасаңыздар. Қандай сок әперсек болады екен? Соктар қайда? Так, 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 так. А, достар, мына сок қарасаңыздар, зор сок осы. Осы жейсің ба? Жоқ. А, достар, бізде, короче, Айша сөйлеп қойды. Көк су ішпейсің ба, не? Сен ұтылып қалдың болды. Е-мое, достар. Айлинчокты, Айшаны сөйлеттік қой ақыры. Уху, достар, короче, бізде бір адам шығып кетті уже. Енді, достар, кім шығады деп ойлайсыздар? Мына жақта бізде Айлин, Көзайым и Аликош қалды. Кім ұтылады деп ойлайсың келесі жолы? Айлин ба? Көреміз, достар. Достар, есімше кімге болеть етіп отырсыздар, соны комментарийға жазып кетіңіздер. И, достар, осы видеоны ұнап жатса, лайк, комментарий жазып кетіңіздер. Мақұл, мен сөйлей берейін ба? Иә, сен сөйлей бер, болды, ұтылып қалдың ғой сен. Мақұл. Достар, короче, бізде Айша ұтылып қалды. Рахат болып отыр ма сөйлеген? Иә. А? Болыпты. Сразу тамағын жеп кеткенше. Айлин, не жегің келіп отыр сені? Көрсетсек қолмен. Айлин, су ішесің ба сен де? О, достар, қазір Айлин чоққа зор сок әпереміз. Қандай сок әперсек болады екен? Не бұл? Тамаки жоқ, бұндай болмайды, мәсі айтыр. Достар, біз Айлин чоқ бізде острый чили ішемін дейді ғой, достар. Осындай ішесің ба? Болды ғой, достар, жоқ дегені, бұның иә деген сөзі. Достар, мынаны қарасаңыздар, острый чили. Мынау маған ұнайды. Осындай саған ұнай ма? Азанда колбасамен жеген ұнайды. А, осындай колбасамен жеген ұнай ма саған, достар, қарасаңыздар. Томат қой бұл, білесің ба? Ой, ой, ащы ғой. Ащы ма, ұнай ма саған ащы? Ұнайды. Базар жоқ. Достар, бізде Айлин чоқ ащы жақсы, ай, Айша ащыны жақсы көреді. Аликош, сен жақсы көресің бе ащыны? Сен ше, көзім? Жақсы көрмейсің ба? Е, достар, екеуің сөйлетемін ба дегенім, че-то сөйлемей қойдыңдар ғой, е? Достар, енді біз Ау? Үшеуі де сөйлемей қойды. Үшеуі де сөйлемей қойды. Сен ұтылғаннан кейін болды, сөйлемей қойды ғой. Ал, достар, бізде, короче, Көзайымның очередь келді. Көзайым не жегің келіп отыр? Чипсы. Ана, достар, жынды сразу ұтылып қалғанша, а? Бағанадан бері шыдап. Көзайым? Айша, сен қасыңа подругаң қосылды ғой, сөйлей алады енді. Мен екеуің сөйлеп жүреміз. Иә, екеуің сөйлеп жүре беріңдер. Ауыздары алмай. Достар, короче, Айша мен Көзайым енді сөйлей береді. Енді бізде мына екі жігіт қалды ғой, қарасаңдар. Достар, енді кім ұтады деп ойлайсыздар, соны да комментарийға жазып кетіңіздер. Көзайым, ой, Аликош, не жегің келіп отыр сен? Айтсай? Томат па? Томат. А, ойланып айттың ба? Ойланып айттың ба? Достар, короче, Аликошқа томат әпереміз. Мына томатты қарасаңыздар. Хе-хе. Мына жақтың бәрі не болып жатыр? Осындай жейсің ба, ұнай ма саған? А, нанға жағып жеймін дейсің ба? А, болды, достар. Нанға жағып жесе, онда зор болады. Так, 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 так. Айлин, сен не жегің келіп отыр? Айлин, не жегің келіп отыр? Айлин сөйледі, қиын болып отыр. И так видеода сөйлемейтін еді бұл, ә? А, Айлин, не жейсің? Айлин, Айлин, айтсай. Айтпайсың ба сонда? Ё-моё, достар, қарасаңшы, Айлин жоқ бізге айтпай жатыр, не жейтінін. Айлин, шілей бүйтіп енді қатты кетіп қалмай енді, айтсай. Примерно көрсетсей, не ішкің келіп отыр, не жегің келіп отыр? Сок іше бересің ба сонда? Сок іше береді екен, ә? Онда біз, достар, соктың орнына біз оған май әпереміз. Осылай ішесің ба, не? Ал осында ішемін дейсің ба? Мақұл, достар, ішпеймін деп жатыр. Қойып қоя салайық. Йо, достар, біз Айлинді айтамыз да. Сен вообще сөйлеуді қиын болайын деп тұр ғой, Айлин, ә? Айлин ұтып кететін сияқты, сен ойыңша, ә? Көзайым, сен ше, кім ұтады деп ойлайсың? Айлин. Айлин ұтады деп ойлайсың ба? Достар, потому что былай да сөйлету қиын еді, оны вообще қазір мына ойыннан кейін ұтылмайын деп тұр ғой бұл қыз, базар жағы. Аликус, удачи деп, удачи деп ғой, удачи ал саған. Ал достар, біздің, короче, ойынымыз жалғасып жатыр, уже нормальный заттар алып қойдық, қарасаңыздар, мына жақта почти чемодан толып қалды, ё-моё. Пока что енді бізде Аликош пен Айлинчо қырылып жатыр, вообще сөйлете алмай жатыр бұлар, ё-моё, достар. Так, енді достар, бізде Алинұрдың очереті. Алинұр, не жегің келіп отыр? Чипсы ма или сок па? Сок па? Соктың орнына біз онда так, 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 не әпереміз, не әпереміз. Достар, біз, короче, соктың орнына қарасаңдар, қандай майонез әпереміз. Майонез әпереміз, а? Жоқ, майонез емес. Алинчок айтады. Не ол? Не алып бересіз ба? Не әпересің? Сыр. А? Сыр алып бересіз. Сыр? Иә. Ойбай, сок пен сырдың не қатысы бар? Ой. Достар, болмады мынау, короче, бір күшті нәрсе айта алмады. Ё-моё. Так, онда біз, достар, Аликошқа өзіміз таңдап берейік қазір. Соққа келмейді ғой олай, Айша. Бересіз. Осындай жейсің бе әлі? Точно ма? А, осындай жеймін дейсің бе? Болмаса мен оны жемеймін. Сөйлеп қойма деймін. Йо, достар, бізде Айлинчик ұтты, молодец. Достар, вот сөйлей бер енді. Достар, бағана Айлинге болеть еткендер. Е, Аликош, алла, кішкентай қыздан ұтылып қалдың ғой. Кім болған? Кім болған? Мен, мен, мен. Достар, короче, бүгін бізде Айлинчик победительница. Молодец, Айлинчик. Достар, ең кішкентай болса да ұтып кетті. Аликош, лузер. Лузер, лузер. Ё-моё, достар, короче, бүгін бізде победительница Айлин енді. Кім? Достар, короче, бүгін біз Айлинчикқа қазір 10 000 теңге беретін боламыз. Кендер, мына жаққа тұрыңдар, Аликош. Бүгінгі бізде победительница Айлинчик. Қатысқан адамдарға рахмет, короче. Сіздерге, достар, видео ұнады деген ойдамын. Айлинчикқа болеть еткен, ау? Мен нені іздемеймін дедім? Ау? Нені іздемеймін дедім? Не еді? Уксус па? Бір, уксустан ұтылып қалдың ғой сен. А, иә. Достар, короче, әркім әртүрлі ұтылды. Ал, достар, короче, біздің жарысымыз аяқталды. Бүгін бізде победительница Айлинчик. Молодец, достар, короче, 10 000 теңге ұтып алды. Достар, кімге болеть еттіңіздер, соны комментарийға жазып кетіңіздер. Сіздерге осы видео ұнаса, лайк, комментарий жазып кетіңіздер обязательно. Сау болыңыздар. Әлі сау бол деген жоқпын мен. Ойын ұнады ма? Иә. Саған ше? Иә. Ұнады ма? Достар, короче, барлығы риза болсыңдар. Болды, қазір, достар, Айлинчикқа 10 000 теңге береміз. И еще бағана алған заттарын алып кетеді. Деген. Достар, всем пока!